Кеш жарық, қадырлы көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, елімізде COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 629-ға жетті. 45 адам бұл індеттен айықса, өкінішке қарай 6 науқас көз жұмды. Қадырлы ағайын, әдеттегідей біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі студия қонағы бәсекелестікті қорғау және даму комитетінің Алматы облысы бойынша департаменті тергеу бөлімінің басшысы Гүлмира Ерғалиқызы. Қош келдіңіз. Саламатсыз. Қадірлі ағайын, бүгінгі студия қонағына қандай да бір көкейкесті сауалдарыңыз болса, қоңырау шалыңыздар, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін қызмет етеді. Гүлмира ханым, бірінші әріптестерім әзірлеген бейне материалға назар аударайық, содан кейін сұхбатымыз бастаймыз. Адам күнде киім ауыстырмауы мүмкін, бірақ күнде тамақтанатын анық. Бұл табиғи қажеттілік. Халық мемлекеттен тегін тамақ сұрап отырған жоқ, тек бағасы қол жетімді болса дейді. Жылда өсетін қажетті азық-түлік бағасы елдегі ауыр жағдай кезінде тағы көтеріліп кетті. Елімізде әлеуметтік маңызы бар тауарлардың тізімі жасалған. Саны 19. Заң бойынша олардың бағасын жергілікті әкімдік бір қалыпта қымбаттатпай ұстау керек. Егер қандай да бір кәсіпкер бағаны негізсіз жоғарлатса, жазалануы шарт. Десек те қысылтаяң уақытта қоныштан басып, қарпып қалғысы келетіндер де жоқ емес. Талдықорғандық жас журналистер карантин кезінде қарап жатпай Facebook, Instagram желілерінде баға бақылауда атты арнайы парақша ашты. Ондағы мақсат республика бойынша азық-түлік бағасын салыстырып, елдің пікірін мінбердегілерге жеткізу. Аталмыш парақшада он, сұйық май, көкөністер мен сүт сияқты аса қажетті өнімдердің бағасы айтылады. Сол арқылы заң бұзған кәсіпкерлерді жауапты мекемелерге хабарлайды. Оның қаншадан апа? 48 үлкені ме? 50 килограмдық, бірін сорттар. 7800-ден бері алам, 9000-ға дейін. Бірін сорт 8000-нан басталып, 9000-ға дейін. Бұл Талдықорған қаласы орталық базарындағы ұн әлемі дүкені. Мұнда бірінші сұрыптағы ұнның 50 келісі 8000-нан басталады. Шығарған өндіріс орнына байланысты бағалар өзгеріп отырады. Мәселен, пионер мен текел өнімдеріне қарағанда премиум қымбатырақ. Ал 25 келілік жоғары сұрыпты ұн бағасы аталмыш дүкенде 5500 теңге. Кейін бір қанша дедің сестренка? 4500. Лимонның бағасы, қайда лимонның бағасы? 500 лимон, бір штугі 500 лимон. Бүгінде зімбірге деген сұранысы артып тұр. Әсіресе әлемді әбігерге салған індет тұсында халық коронавирусқа қарсы дәрумен ретінде зімбір, сарымсақ, лимонды көптеп сатып алуда. Мұны сәтті пайдаланған саудагерлерде бағаны көтеріп жіберген. Әлеуметтік желіде тараған жазбалардан байқағанымыз, өңірлерде зімбірдің бір келісі 17 мен 20 мың теңгеден саудаланып жатыр. Бағаны тұрақты ұстау үшін үкіметте арнайы комиссия құрылып, бюджеттен қосымша қаражат бөлініп, жергілікті жерлерде бақылау күшейген. Есекте көтерме сауда орталықтарынан алып, бөлшектеп сатып, ортадан пайда көріп жүргендерге мұндай шаралар тосқауыл бола алмай тұр. Гүлмира ханым, дәл осындай сюжетті көргенде, кешегі махамбеттердің айтып-айтпай не керек, құсалықпен өтті ғой дейтін өлең жолы еске оралады шынымен. Кешегі күні кеше ғана 3 сәуірде, дәл осы маңызы бар 19 түрлі азық-түлікке қаулы шекті бағадан асырмау жөнінде қаулы шықты. Енді дәл мынандай төтенше жағдай уақытында, осы бір уақытты, қысылтаяң уақытты пайдаланып, бағаны аспандатып отырған кәсіпкерлерде жоқ емес. Бұл кәсіпкерлермен тікелей өндірушілермен күресетін сіздердің департаменті. Қалай күресіп жатсыздар? Бағаны қалай ұстап отырсыздар? Енді жаңа сөзіңіз айтып кеттіңіз ғой, 19 жаңағы әлеуметтік маңызы бар тауарларға шектеулі баға үкіметпен бекітілді, қойылды деп. Бұл жаңағы ұлттық экономика министрлігі мен сауда және интеграция министрлігі және ауыл шаруашылық министрлігі бірігіп отырып бұйрық шығарды. Осы әлеуметтік маңызы бар тауарларға шекті баға белгілеу. Ол жаңағы 3 күні бұйрық шығарылған, 3 сәуір күні ол жаңағы арнайы тіркеуден өткеннен кейін күшіне енеді. Ал енді әлеуметтік маңызы бар тауарлардың шектеу бағасын реттеуге келетін болсақ, бұл жаңағы Қазақстан Республикасында сауда қызметін реттеу заңы бар. Сол заңның 8-ші бабында көрсетілген жергілікті атқарушы органдар шекті бағаны азық-түліктің жаңағы шекті бағасын, әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің шекті бағасын реттеу, бақылап отыру сол жаңағы жергілікті атқарушы органдардың құзыретінде.
Ал енді біздің құзыретке келетін болса, қазіргі таңда біздің департаментпен осы әлеуметтік маңызы бар тауарларды өндірушілер мен жеткізушілерге қатысты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол жаңағы жеткізушілер мен жаңағы өндірушілерге арнайы бізде сұраныстар жолданады. Оның бәрі қарастырылып жатыр. Ал егер де сол кәсіпкерлердің тарапынан, өндірушілер мен жаңағы жеткізушілердің тарапынан қандай да бір заң бұзушылықтар кездесіп жатса, біз өз тарапымыздан шаралар қолданамыз. Ол жаңағы бізге, біздің құзыретімізге кіретін, егер де сол кәсіпкерлер жаңа бағаны келісім бойынша бірнеше кәсіпкерлер келісіп бірігіп алып бағаны көтерген жағдайда, немесе негізсіз жаңа өндіруші, негізсіз дейміз ғой, негізсіз бағаны көтеріп атса, онда біз өз тарапымыздан шара қолданамыз. Ол кезде біздікі жаңағы ең бірінші ескерту шаралар болып табылады. Ескерту шарасы деп отырғанымыз, біз бірінші кезекте оларға хабарлама жолдаймыз. Бұл жаңағы біздің кәсіпкерлік кодексінің 199-ші бабында көрсетілген хабарлама жолдаймыз. Ол хабарламада біз көрсетеміз заң талаптарын бұзуды жою туралы. Егер де жаңа кәсіпкерлер ол заң талаптарын орындамаған жағдайда, біз арғарда шара қолдан тергеу амалдарын жүргіземіз. Соның нәтижесінде ғана біз айыппұл саламыз. Осы жерде сөзіңізді бөлейін. Ескерту мен тергеудің аралығында қанша күн болады? Ескерту 10 күннің ішінде орындалу керек. Заң талабына сәйкес. 10 жұмыс күннің ішінде орындалу керек. Ал егер сол ескертулеріңізді ескермей, ары қарай жалғастыра беретіндей болса, қандай шара қолданасыздар? Айыппұл салынады. Қанша мөлшері? Бұл әкімшілік кодексінің 159-ші бабында көрсетілген. Егер ол орта кәсіпкер болса, жаңағы өзінің кіріс мөлшері бар ғой, жаңағы саудадан жасалған кіріс мөлшерінің орта кәсіпкерге 3% салынады. Егер ірі кәсіпкер болса, 5% жаңағы салынады, айыппұл салынады. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа шықты. Қайырлы кеш көрермен. Алло, қайырлы кеш. Сәлеметсіздер ме? Айбек қодым. Мына осындай хабарларды жүргізіп жатқандарыңызға мыңдап рахмет. Мына халықпен байланыс әр түрлі жағдайда тақырыпта көтеріп отырсыздар. Рахметті мыңдаған рахмет халықтың атынан айтамын. Сізге мына қонағыма сұрақ қояйын деп едім. Айналайын, мен анау мына Дәулет магазинін, дүкенін, мына Смол деген бар, солардың бәрін көргенде бағаларына қарамайсыздар. Оны халыққа бәріне показуха дейді ғой орыстар. Соның бәрін өтіріп былай жасайды да, күнде бағаны қосып жатыр. Сонымен өзі кішкене қазір ауыр больницаға жатып шықтым мен, кішкене серьезный ауыр. Соны аптекаларды жағалап, жаңағы дәрілерді алсам, ой, дәрілерді қараған уақытта әрқайсысы әртүрлі баға, сұмдық қосып жатыр. Ал жарайды, мен жағдайым бар, мен аламын. Мына мен просто мына жағдайы жоқ қарапайым адамдар қалай күн көреді, тамақ анау мынау, дәрі мынау, кішкене контроль жасаңыздаршы күнде. Рахмет көрермен сауалыңызға. Жетісу арнасымен бірге болыңыз, хабарласып тұрыңыз. Иә, жаңағы ірі сауда орындарындағы бағаның шектен тыс көтерілуі. Сұрағыңызға рахмет. Бұл сұраққа келетін болсақ, жаңағы мен Дәулет дүкенінде деді ғой, баға көтеріліп жатыр деді азық түлік. Мен тағы да қайталап айтам, бұл азық түліктер, әлеуметтік маңызы бар азық түліктердің бағасы ғана бұл бақылауда. Әлеуметтік маңызы бар азық түліктер бұл бекітілген 19 әлеуметтік маңызы бар азық түлік. Солардың жаңағы шектеу бағалар, иә, солардың бәрі кіреді. Егер сол шектеу бағалардан асып кеткен жағдайда, бізде өзімізде жаңағы телефон байланысы бар, сенім телефоны бар. Телефонды жазып алсаңыздар болады, 24-28-16 байланыс телефоны. Соған хабарласып, қай жерде баға көтерілді, қай кәсіпкер баға көтерілді, қандай бағаға көтерілді, соны бізге хабарлап, аты жөніңізбен сенім телефонға айтуыңызға болады. Сол кезде біз іс-шаралар қабылдаймыз. Рұқсат болса, байланыс нөмірін тағы бір рет қайталап жіберіңіз. Және әлеуметтік желіде парақшаларыңыз бар ма? Әлеуметтік желіде Фейсбукта бар. Қалай аталады парақшаларыңыз? Алматы облысының бәсекелестікті қорғау және дамыту департаменті. Инстаграмда да бар, Фейсбукта да бар әлеуметтік желіде. Енді ең бастысы бұл әлеуметтік маңызы бар тауарларды, мен жаңа бірінші сіздің қойған сұрағыңызды атап өттім ғой, жергілікті атқарушы органдар шекті бағаны солар қадағалау керек.
негізі сол жергілікті атқарушы органдарында да болу керек жаңа сенім телефондар сол жерге хабарлап айтса да болады. Енді оған қосымша бізге де хабарлап айтуға болады. Егер біз жаңағы айтып өткендей біздің өзіміздің тарапымыздан егер де жаңағы келісіп бағаны көтеріп атса және негізсіз көтеріп атса бізде шара қолданамыз. Номерді тағы бір мәрте қайталайсыз. 24 28 16. Біздің сенім телефонымыз. Көрерменіміз мынау дәріханалардағы маскаға қатысты айтып қалды. Бұл сіздердің құзыреттеріңізге кіре ме? Маска деп атырмыз. Масканы қазір біз өндірушіні тексеріп атырмыз. Бізде Алматы облысы бойынша бір ғана өндіруші бар. Дольше жауапкершілік шектеулі серіктестік, бұл Іле ауданында орналасқан. Жаңағы біздің осы Алматы облысында орналасқан дәріханалар өздерінің жаңағы бетперде менен антисептиктердің бағаларын көтерілуін сол өндірушілердің бағаны көтерумен байланыстырып отыр. Сол өндіруші бағаны көтергеннен кейін жаңа дәріханаларда бағаны көтердік деп отыр. Шикізат шетелден келеді. Ал енді өндірушілер не үшін көтерді десе, олар бізге есеп береді жаңағы шикізат шетелден келуіне байланысты. Шикізат шетелден келді, бір уақыттарда ол шикізат бітіп қалды. Одан кейін шетелден келген шикізаттың бағасы көтеруіне байланысты, жаңағы маска менен антисептиктердің бағасы қымбаттады деген. Енді бұл қазіргі таңда біз осы Дольше жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне арнайы сұраныс хаттар жолдадық. Егер де бұл кісілердің тарапынан негізсіз бағаны көтеру деп тұрмыз ғой, ол негізсіз бағаны көтеруді қарау біздің құзыретке жатады. Егер негізсіз бағаны көтеріп жатса, онда біз өз тарапымыздан шара қолданамыз. Халық тарапынан өте көп сұраныстағы маскаға қазір ұрылатын боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш, көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз. Бүгін біздің ауылдың бағасы ауылдың әрәзін жерінің. Қай өңірден хабарласып тұрсыз көрермен? Сарқан ауданы. Сарқан ауданы қандай ауылдан? Көктерек ауылы. Көктерек ауылы. Нақты не қымбаттап жатыр? Май, қант, ұн, бәрі. Бірін бағасы, талдылғаның бағасы мен сай демейді. Ауыл дүкенін айта аласыз ба? Қалай аталады? Ауыл дүкенінің атын білмеймін. Мәгазин айтам. Жақсы. Рахмет көрермен. Я, мынау аудан-аудандарда, Шалғай ауылдарда бұндай заңсыздықтар кездесіп жатса халық не істеу керек? Сарқан ауданы деп айтып отыр да. Бұл енді Сарқан ауданы мен жаңа тағы да қайталап айтам. Шекті бағаларды алименттік маңызы бар тауарларға шекті бағаларды бақылау ол жергілікті атқару органдары. Жергілікті атқару органдары аудандарда да бар, ауылдарда да бар, аудандарда да бар. Жаңа хабарлап тұрған апамыз напрямик жаңа май деп тұр, ұн, нан деп тұр, оның бәрі шекті бағада болу керек деп бұйрық шықты. Солай ма? Алименттік маңызы бар тауарлар. Егер оған баға көтерілген жағдайда сол ауылдағы жергілікті атқарушы органдарына хабарлау керек. Мынандай осындай дүкенде нанның бағасы осыншама қымбаттады. Егер ол шекті бағадан асып кетіп жатса, әрине оны жергілікті атқарушы органда шара қолдану керек. Жақсы, шекті баға деп жатырмыз ғой. Мәселен, Талдықорған қаласы бойынша нанның бағасы қанша шекті? Орташа бағасы 95 теңге. 95 теңге орташа. Зауыттан шығатын нанның бағасы. Зауыттан. Бізде ол алименттік маңызы бар тауарға нанның ішінде бірінші сұрыптан жасалатын зауыттан шығатын нан ғана кіреді. Ол нанның орташа бағасы 95 теңге. Енді мынау WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы келген хабарламалар да бар. Және қоңырау да үзіліссіз болып жатқан сынды. Мен бірінші қоңырауды қабылдап алайын. Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Кеш жарық көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз. Алло. Сауалыңызды қоя беріңіз, сіз тікелей эфирдесіз. Я мынау жаңағы бұл енді барлығы да бағаға байланысты сұрап жатыр ғой елдер. Мысалы мен мынандай бір бағаларды былай істейді көтерілетіні. Ал шығарушының бағасы бір бөлек, оның әкелушісінің бағасы бір бөлек, магазин, оны әлгі сатушының бір бөлек. Міне өзі осындай немеден өтеді олар. Сонда қарайған халыққа ол үш есе көбейіп кетті. Алло. Тыңдап тұрмыз, тыңдап тұрмыз. Жалғастыра беріңіз. Осындай бағалар. Мынау жаңағыда айтты бір байлар жаңағы әртүрлі ол заманда әртүрлі адамдар ғой. Солардың оны қарайған халыққа осының бәрі ауыр тиеді. Бұл бір. Екінші мынау немедегі аптекаларда сататын дәрі дәрмектердің де бағасы солай. Ана жақта бөлек сатып алушы әкеп оны алып келуші бір бөлек баға қояды. Оны сатып тұрған анау жалдамалы сатушы ма нені екенін білмеймін, олар да бір бөлек. Сондай немелерді айтсаң әлі өзімен дауласып олар шыға келеді. Сонымен тамақ жағынан халыққа қажетті тауарларды өсірмеу үшін қадағалау керек.
мне жерде тұрып алып тұрып немене береді болмай әгі сөзбен айта беру. Ал ана нақтырақ барып тексеріп адамға штраф салса ол қояды ғой. Жазаланбаған адам өзінің қылмысын қайталай береді. Осы жағынан аптека мен магазиндердегі нелерді реттеуді көріп отырмын. Мен 45 жыл мұғалім болып адал қызмет етемін. Рахмет көрермен, сауалыңыз түсінікті. Иә, Гүлмира ханым, мынаны айтыңызшы, сіздердің құзыреттеріңізде маскадан бөлек дәріханадағы дәрілердің бағасына бар ма, бағасына қарау? Біздің құзыретімізде жаңағы атап өткенде әлеуметтік маңызы бар тауарларды бақылау негізінен. Ал енді жаңағы төтенше жағдайларға қатысты бізге жаңағы тапсырма бойынша біз тек қана жаңағы маска бетперденің бағасын ғана қадағалап отырмыз. А басқа бізде ондай тапсырма болған жоқ дәрілерді қадағалау туралы. Негізінен бұл енді дәрілердің бағасын қадағалау департамент тауарлар мен жаңағы көрсетілген қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті бар ғой, жаңағы денсаулық сақтау министрлігінің жанында. Сол департамент бағаларды сол кісілер қадағалау керек, сол кісілер қояды бағаны. Жаңа енді көрерменімізде өзінің ішкі назын айтып қалды. Мына жерде тұра бергендеріңізше сол тексеріске бармайсыздар ма деп. Облыс бойынша сіздер қандай да бір тексеріске шыға аласыздар ма? Тексеру жасалды ма? Енді мен тағы да бір қабат айтам. Тексеруге біз енді шекті баға қойылды 3 сәуірден бастап қана. 3 сәуірден бастап шекті бағаны негізі бекітті. Енді сол бекітілген күн жаңағы арнайы шыққаннан кейін шаралар қолданылады ғой жергілікті. Ол заң талабына сай, заңда өз көрсетілген қай орган сол шекті бағаларды асырған кезде қай орган оны бақылай алады және қандай шаралар қолданылады. Ол жаңағы сауда қызметін реттеу заңында көрсетілген деп бағаны атап өттім және әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде 202-ші бапта көрсетілген қанша ол жерде айыппұл салынатыны 100% есептік көрсеткіш көлемінде жаңа кәсіпкерлерге шектен тыс бағаны көтерген болса шектік бағаны 100% есептік көрсеткіште айыппұл салынады. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық, содан жалғастырамыз. Кеш жарық көрермен. Зейнетке отырып айтамын. Сәлеметсіз бе? Орташа зейнетке қалдым, 7000-ға да жетпейді. Сонда мен оны қайдай күн көруім керек, жылу төлеуім керек, жарық төлеуім керек, дәрі дәрмегім бағаласын. Мынандай қымбат қымбатшылық тексеріс керек. Көрермен, нақты сауалыңызды қойсаңыз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Кеш жарық. Теледидарыңыздың даусын бәсеңдетіп қойыңыз. Әлі қымбат. Жақсы. Жақсы, рахмет. Енді бәрінің қымбат екенін күн сайын халық айтып жатыр. Мәселен, сіздер болмаса жаңағы жергілікті әкімдік өкілдері, сол өндірушіге дейік, кәсіпкерлерге дейік, бағаны барып, тексеруге барып, басқа құжатты көрсетіп кеткеннен кейін ол аунап түсетін, басқа бағаларды көрсететін ондай жағдайлар болмай ма? Егер бола қалса, бұны қалай тұрақтандыруға болады жалпы? Егер жаңағы тексеріп барып кеткеннен кейін қайтадан бағаны көтеріп жатса дейсіз ғой. Енді бұл жағдайларда енді құзыретті органдар күнделікті мониторинг жүргізу керек. Күнделікті болмаса да енді бір 2 күнде бір, 3 күнде бір өзім солай деп ойлаймын. Барып тексеріп, кім бағаны көтерді, жаңағы шектеулі бағаны сол кезде шара қолдану керек. Енді оны басқаша қалай тексереді. WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы хат келіп түскен екен. Мәселен, қонағыңыз шекті бағаны айтып жатыр, бірақ нақты шекті бағаны айтып тұрған жоқ дейді цифрмен. Енді қаулымен қарапайым халық оқып таныса ала ма? Шекті баға халық қалай біледі дейді? Шекті баға бұл енді әлеуметтік желілерге шығуы тиіс. Енді мен өзім қазір бұл нақты шекті бағаны бүгінгі күнге мен қолымызға алып официально дейді ғой, арнайы қолымызға алып танысқан жоқпыз. Но негізінде 3 сәуір күні бұйрық шықты. Енді бұл әлеуметтік желілерге шығады. Бұрса шығу керек. Бізге хабарласқан тағы бір қоңырау бар екен, байланысқа қосайық. Кеш жарық көрермен. Аха, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз. Мен Тетел қаласынан хабарласып тұр едім. Именно қандай шара қолдана аламыз? Мысалы, мен өзім кәсіпкерлік бөлімде істеймін. Текелі қаласында. Мысалы, көп дүкендер бар, бағасын көтеріп атыр. Оларға, мысалы, басқа жақтан товар алып келетін адамдар бағасын көтеріп қояды. Иә, біз барып тұрсақ, бізге товар осылай деп атыр, біз 5-10% артық қосып атқан жоқпыз.
А біз жасаған меморандум бойынша, мысалы, солай меморандумда 5-10% артық қоспау керек әкеген доставщиктерден. Олар дұрыс жасап отыр. А ол автожиктер, мысалы, келетін, оптом әкелетін, оларды контроль ұстайтын орган бар ма? Рахмет, көрермен, сауалыңыз түсінікті. Бұл нақты сіздің сауалыңыз сияқты. Мен кәсіпкерлік бөлімінен хабарласып отырмын деді. Бұл кісі Текелі ауданынан кәсіпкерлік бөлімінен деді. Енді мына шекті, жаңағы айтып өткен бекітілген шектеулі азық-түліктер бар ғой, әлеуметтік азық-түліктер шекті баға бекітілген. Сол тауарларға бақылау жүргізу негізі осы аудандардағы кәсіпкерлік бөлімдер ғой, негізінен шекті тауарларды бақылау жүргізу. Әлеуметтік азық-түлігі бар. Ол тек қана әлеуметтік азық-түлігі бар тауарларға шекті бағалар қойылған. Соған бақылау жүргізу негізі ол сол кісілердің негізі. Мәселен, мынаны айтыңызшы, өндірушілер мен кәсіпкерлерден жаңағы тауарды алғаннан кейін сатушы қанша пайызға дейін көтере алады? 5%. 5%. Одан артық болса, енді заң аясында жауап береді демек. Егер ол негізсіз көтеріп атса, негізсіз, мен бағана айтып кеттім, біздің тарапымызда негізсіз көтеріп атса, егер ол анықталған жағдайда негізсіз көтеріп атқан, онда біз тек қана ең біріншіден біз оларға ескерту хабарлама ғана жолдай аламыз. Ол заң талабына сай. Заңда көрсетілмеген ондай жағдайда қолма-қол айыппұл салу деген ол көрсетілмеген біздің заңда. Сол үшін біз ең біріншіден хабарлама жолдаймыз. Орындалмаған жағдайда ғана айыппұл салуға барамыз. Дәл қазіргі төтенше жағдай уақытында әсіресе мынау көтерме сауда, солар бағасы өте қара халықтың қалтасына тиіп тұр. Оны мойындайтын шығарсыз. Гүлмира ханым, сіздің департамент соңғы рет мониторинг қашан жасады? Көтерме саудаларға бізде әрдайым жасалуда. Қантқа болсын, ұнға болсын. Күнбе күн ба бұл? Жоқ. Жоқ, күнбе күн емес. Өйткені бізде көтерме саудамен айналысатын нарық субъектілері. Біреуі ол біздің қалада болса, екіншісі басқа аудандарда орналасуы мүмкін. Сол үшін біз оларға арнайы тапсырыс жолдаймыз, хатпен жолдаймыз. Олар негізі не үшін көтерілді, негізін көрсете отырып, құжаттарын жолдай отырып, бізге қандай негізде көрсетілді, соның жаңағы подтверждающий материал дейміз ғой, құжаттарын жолдай отырып, бізге жауап береді. Егер сол жаңағы құжаттар болмаған жағдай, негізсіз көтерілсе ғана біз шара қолдана аламыз. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Саламатсыздар ма? Мен Текелі қаласынан хабарласып тұр едім. Мысалы, қазіргі әлгі көкөніс сататын базарлардың бәрін жапты ғой Текелі қаласында. Алло. Тыңдап тұрмыз, я көрермен. Иә, мына Текелі қаласынан хабарласып тұр едім мен. Мына көшедегі базарларды жапты ғой. Сол жапқан кезде ішіндегі көкөніс сатып атқан көкөністердің бәрін магазинге арнайы ауыстырдық деді. Мысалы, Мирсладыс дейді енді тәттілер әлемі деген магазинге ауыстырды. Соған кіріп, жаңа картоптың бағасын біліп жатса көкөністердің бағасын. Вообще, тіпті жоғарылатып жіберген. Картоптың бағасы 270 теңге деген ол не деген сол жағынан соны кішкене мына базар жабылғаннан кейін магазинге ауыстырған кейіннен ол бағасын обязательно көтеру керек па? Сонда сол көкөністің оны халық қайтып алады оны. Соны сұрайын деп едім. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Енді Гүлмира ханым, сізге қазір біз көкөніс жөнінде айтатын болсақ, сіз сол 19 маңызы бар азық түлік жөнінде ғана жауап бере аласыз. Жалпы айта кетіңізші, осы расымен де көкөністер бізде осы 19 маңызды азық түлік Алматы облысында, оның 17-сі өзімізде өндіріледі, өзімізден шығарылады екен. Ешқайда шетел асып жатқан ештеңесі жоқ. Бірақ осы картоп бағаларының негізсіз көтеріліп жатуына бірден бір себеп ол не? Енді бөлшектеп сатушылар, дүкенде сатушылар, олар айтады, өндіруші көтерді бағаларын деп. Ал сіздер өндірушіге сұраныс хат бізде ондай картоп мәселесі бойынша ол баға көтерілді деген бізде шағым арыздар түскен жоқ. Біздің құзыретімізде, егер бізге шағым арыздар түскен жағдайда, немесе жоғары тұрған органдардан жаңа материалдар түскен жағдайда ғана біз тексеріп қарай аламыз. Так, біз былай запрос жасап, сұраныс хат жолдап тексеріп жатырмыз. Ондай бағаны көтерген, көтерме саудада көтергендердің бағаны көтерген белгілері байқалған жоқ. Енді елімізде төтенше жағдай жарияланғалы бері бір айға жуық уақытқа жақындап қалды. Дәл осы уақытта Алматы облысы бойынша өндірушілердің, я болмаса кәсіпкерлердің қандай да бір заңсыздыққа барғанын сіздер де тіркелді ме?
өндірушілер кәсіпкерлік. Бізде осы Наурыз айының басында қарағымық өндірушіменен сарымай өндірушілер кәсіпкерлерге келісіммен бағаны көтеріп деген бапқа сәйкес, кәсіпкерлік кодексінің бабына сәйкес шара қолданып хабарлама жолданған. Хабарлама жолданды, ескерту бағаны көтеру бойынша ескерту жолданды. Ол кәсіпкерлер хабарламаны орындаған, уақытымен орындап, жаңа бағаны қалпына келтірген. Гүлмира ханым, бүгін қызметіңіздің арасында азғантайғана уақыт бөліп біздің студиямызға келіп, көрермендеріміз үшін сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Тек қана жақсы жаңалықтармен осы студияда жүздесе берейік. Аман болыңыз, үлкен рахмет. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тамам. Мен сіздермен ертеңгіге дейін қоштасамын. Ертең кешкі сағат 19:00-де біз қашықтан оқыту білім жүйесі, бүгінгі білім мәселесіне бір тақырып арнайтын боламыз. Жетісу арнасымен бірге болыңыздар. Келесі кездескенше.